Армысыз ағайын, бұл Елтірегі YouTube арнасы, мен Думан Мұхаммед Кәрім. Бүгін Елтірегі партиясы болып, міне Әділет министрлігіне келдік. Бұл 5-ші рет біздің арыз беруіміз. Әрине, әлі күнге біз өзіміздің партиямызды тіркей алмай жүрміз. Әділет министрлігі әртүрлі адамның күлкісін келтіретін себептер айтып, бас тартып жатырмыз. Осы жерде Тәжік-ауған соғысының одағының төрағасы Мұрат Мұхамеджанов, Елтірегі партиясының төрағасы Нұржан Әлтаев, Ғазиза Кеңесбекқызы заңгеріміз, және Нұрсұлтан деген заңгеріміз бар, Ербол Әлин деген жігіт бар, және мен Думан Мұхаммед Кәрім. Осы жерде біз өзіміздің тікелей трансляциямызды бастамақпыз. Егер де рұқсат болатын болса, біз қазір Нұржан Бауыржанұлы сұхбат беріп жатыр, сол кісімен сөзін тыңдап көрейік. Іс әрекет жасап жатырмыз, осы қадамдарды жасап жатырмыз. Мен ойлаймын, сондықтан бұл жерде ешқандай да бір осындай жаңағы тіркемеуге ешқандай причина жоқ негізінде. Сондықтан тағы да біз бүгін осы ашық түрде өзіміздің документтерді, ол документтердің бәрін, ішіндегі адамдардың бәрін біз танимыз. Олардың қай жерде жұмыс істейтінін, олардың адрестерін, немен айналысатынын барлығы бар. Біз жаңағы ол списокты, мың адамды бәрі жерден уже тексеріп көргенбіз. Мына медицинский базалардан олар жаңағы ОСМС-та страховка, медицинский страховкалар бар олардан адамдар. Медицинская база бойынша біз тексердік барлығын, мың адамды. Бірде бір адам жаңағы өлген немесе статусы жоқ деген ондай шыққан жоқ. Біз оны дәлелдеп бере аламыз. Керек болса бір базаны ашып отырып бәрін дәлелдеп береміз. Барлық мың адам, даже мың емес, мың бір жүз адам. Соның бәрін 1300 адам. 1300 адам. Біз запасымен заң бойынша 1000 адам керек, бірақ біз 1300 адамды тапсырып отырмыз. Ол жерде запасымен. Өткенде сотта әділет министрлігі айтады, жаңағы өлген адамдардың саны 3 деп, 3 адам. А біз 1300 адам, 300 адам артық беріп отырмыз оның ішінде. Сонда да бізді тіркемей отыр. Қазір біз тағы да тапсырамыз. Ары қарай да сіздерді барлығыңызды осы жаңағы қалай болып жатыр, тіркеп жатыр ма, тіркемей жатыр ма, бүгін біз қазір таксы тапсырамыз, заң бойынша олар жаңағы бүгін жауабын беру керек кешке дейін. Мен оны ойлаймын, сағат 7-8-дерде олар жауабын береді, сол жерде біз қайтадан көреміз. Бірақ бәрібір де айта кететін, билік біздің саяси партияны тіркеу керек. Егер тіркемейтін болса, ертең біз басқа жаңағы оларға да қатты тиетін, оларға да жаңа ауру жерлерінен тиетін іс-шара жасайтын боламыз. Сондықтан оған жеткізбей, мен ойлаймын, біздің саяси партияны тіркеу керек. Ал онда іске сәт. Документтерді тапсырайық. Ал ағайындар, ал хандар мен мырзалар, ерекең міне Facebook-та тікелей эфирін жүргізіп жатыр. Біз YouTube-тен саламыз. Кеттік онда.